Осы елорданың бір ғана Есіл ауданында полицейлер карантин талабын бұзудың 60-қа тарта дерегін анықтады. Бірден айтайық, тәртіп сақшылары ережені елемегендерге әуелі ескерту жасайды. Бірақ сол ескертуді елемейтіндер өте көп. Мұндай тұлғаларға 83 мың теңге көлемінде айыппұл салынады. Шынар Хасанқызын тыңдайық. Ботаникалық бақ бұған дейін де халық ең көп жиналатын орындардың бірі. Карантин кезінде де келушілер азаймай отыр. Сондықтан полицейлер мен санитарлық бақылау органдарының қызметкерлері бүгін осы аумаққа рейд жүргізді. Баққа кірісімен маскасыз жүргендер алдымен көзге түсті. Бір қызығы, бәрінің бетпердесі бар, бірақ қалтасында. Тек полицейлерді көрген соң ғана амалсыздан киіп жатты. Бас қалды. Қалтасы жүрген қалдыр ма? Жоқ. Енді. Бас бар. Қасбесің ғой сонда. Аурудың қандай тарап жатқан? Санитарлық дәрігерлердің бекіткен ережесі бойынша тек отбасы мүшелерімен немесе жалғыз жүрген жандар бетперде тақпаса да болады. Өйткені мұндайда аурудың тарау қаупі төмен, бірақ топ арасына кіргенде маска тағуға міндетті. Ботаникалық бақтағылардың көбі мұны елемейтін секілді. Бірақ күннің ыстықтығы емес, коронавирустың қауіпті екенін ұғынатын жандар да табылды. 12-ге тұрам. Мына жерде кеш сағат 6-дан бастап түнгі сағат 12-ге дейін адам, мыңдаған адам жүреді. Бір-бірімен өте тығыз, тарамайды. Кешке салқын деп халықтың барлығы далаға шығып парктерді жағалап кететін болса, онда мынандай індет еш уақытта тоқтамайды. Халыққа өте қиын болады. Санитарлық мамандарда маска тағу мәдениетінің әлі де төмендігіне алаңдап отыр. Бір адамдарда симптомдар бар болады, кейбір адамдарда симптомдар жоқ болады. Сонда симптомы жоқ адамдар өзінің ауырып жүргенін білмей, басқа адамдарға жұқтыруы мүмкін. Сондықтан жаңағы айтып өткендей, топта үш адамнан көп жүруге болмайды. Үш адам болған күннің өзінде әлеуметтік дистанцияны сақтап, бетперде міндетті түрде тағулары қажет. Бұған дейін де бірнеше рет рейд жүргізген полиция қызметкерлері халық тарапынан карантин шараларына түсіністікпен қарауға шақырып отыр. Арасында айтқанда, егер түсіндіру кезінде көбінесе ондай азаматтар бар, түсініспеушілікпен қарамайды, полиция қызметкерлерінің істеп атқан жұмыстарын сынап, яғни мына шектеу шараларын орындамайтын азаматтар арасында бар. Бірақ мұндай жандарды тәртіпке салатын арнайы құжат бар. Полиция қызметкерлері тек бір күннің ішінде 60-тан аса әкімшілік құқық бұзушылық фактілерді анықтап, хаттама толтырды. Бұл жандар енді әкімшілік кодекс бойынша жауапқа тартылады. Шынар Асанқызы, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24.